шетел жаңалықтары Европарламент газа аймағындағы атысты тоқтатуға шақырды қабылданған қарар бойынша Хамас пен қатар Израилде тесті талаптарды орында шарт алайда қарулы қақтығыстар әлі де жалғасып жатыр израиль тарапы бұл жолы газаның дегі қалаларды атқылауда толырақ тілші тарқатады еуропарламент газадағы атыс шабысты тоқтату қажет деген шешімге келді страсбургтегі пленарлық отырыста қабылданған қарарға 312 депутат дауыс берді олардың 131 отыз қолдаса 72 депутат қалыс қалған құжат бойынша хамас тарапы барлық кепілге алынған тұтқындарды ешқандай шартсыз босатуы тиіс ал израиль билігінен иорданияның батыс жағалау мен шығыс иерусалимдегі палестина аумақтарын басып алуды тоқтатуды талап етті сондай ақ депутаттар бейбіт тұрғындардың үйлерін тастап қашуға мәжбүр болғанына қынжылыс білдірді атысты тоқтату туралы ұсыныс еуропарламенттің қазан айындағы ұстанымынан өзгеше ол кезде депутаттар газа тұрғындарына жеткізілетін көмекті қолдамай гуманитарлық үзіліс жасауға шақырған болатын ал еуроодаққа қарасты 27 елдің басшылары бірауыздан атысты тоқтату шешімін қолдаған жоқ ал осыдан бірнеше тәулік бұрын газа секторының солтүстігін бақылауға алған жариялаған израиль әскері аймақтың оңтүстігіне шабуыл жасады хан юнис қаласындағы ең үлкен аурухананың айналасын бомбалап науқастар мен тұрғындар бас сауғалап қашуға мәжбүр болды жетінші қазанда басталған қақтығыстан израильде биліктің соңғы мәліметтері бойынша шамамен бір мың екі адам қаза тапты ал палестина денсаулық сақтау министрлігі опат болғандар саны жиырма төрт асты деп отыр бұдан бөлек алпыс бір мыңнан астам адам жарақат алған сымбат молдатай жиырма төрт kz